Сот демекші, жол ережесін бұзып, отбасыларында жанжал шығаратындардың ісі енді түнгі уақытта да сотта қарала береді. Үкімдер бұдан бұлай бұрынғыдай бір айдан соң емес, айналасы 2 сағаттың ішінде шығарылуы мүмкін. Түнгі сотқа жол көлік оқиғасы, тұрмыстағы ұрыс керістер мен тағы басқа ұсақ құқық бұзушылықтар сияқты тек әкімшілік істер ғана жатады. Мұндай істерді қарауға судьяларға 6 сағат уақыт беріледі. Яғни сот алқасы кешкі сағат 6:30-нан бастап келіп түскен құқық бұзушылық фактілердің ақ-қарасын түнгі сағат 22:00-ге дейін анықтау керек. Егер жол көлік оқиғасына жауапты адамдар кінәсін толық мойындаса, тіпті сол жерде сот үкімді де шығара алады. Судьялар жаңашылықтың арқасында азаматтардың уақытын үнемде бітімгершілік жасауға мүмкіндік туғызатынына сенімді. Мысалы, жол оқиғасы орын алса, кешке келіп сот оны жеделтеген тәртіппен қарап береді. Яғни, істің қаралуы тез, заңды күшіне енуі тез, арманғыра сақтандыру компаниясынан тиісті төлемақы алуы да тез.